Қазір елдің әлеуметтік әлеуеті жақсарғанымен елімізде қарттар үйін паналаушылардың саны азаймай отыр. Олардың көбінен өз балалары саналы түрде бас тартқандықтан мемлекет қамқорлығына алынған. Алматы облысы Текелі қаласында орналасқан қарттар үйіндегі жалғыз басты жандардың жағдайы жайлы тілшіміз Олжас Керейхан әңгімелейді. Людмила Гаргома Текелдегі қарттар үйіне осыдан 6 жыл бұрын күйеуі қайтыс болған соң келуге мәжбүр болған. Жалғызбасты кейуанаға үй шаруасымен айналысуға денсаулығы жарамады. Ал Ресейдегі жалғыз қызының қолына да бармаған. Есесіне қарттар үйінен пана тапқан. Мұнда жеке бөлмесі бар. Зейнетақысын уақытылы алып мемлекет қамқорлығында. Соған сәйкес өзі де қарап отырмайды. Тоқыма тоқып гүлдерді күтеді. Дегенмен жақындарын сағынатынын жасырмайды. Было сначала страшно. Бастапанда қорқынышты болды. Қарттар үй деген сөздің өзі де бір түрлі ғой. Ойладым қиын шығар деп. Алайда ешқандай проблема жоқ. Әрине балаларымды сағынам, солардың қасында болғанға не жетсін. Мерекеде және басқа күндерде шөберем де бар, бірақ мен оны әлі көргем жоқ. Текелдегі қарттар үйінен бүгінде 320-дан пана тапқан. Мұндағы жағдай кез келген сауықтыру демалыс орындарынан еш кем түспейді. Спортпен шұғылданып денсаулықтарын күтуге барлық мүмкіндік бар. Әр жұма күні кешке би кеш ұйымдастырылады. Кейбір қарияларға балалары да келіп тұрады. Барлығын айта келе осы жерде қаншама жақсылық жасасақ та туыстарының аялы алақанын ауыстыра алмайтынымыз сөзсіз ғой. Барлығының бала шағасы бола тұрған менен бүгін қарттар үйі осындай кең желең алып бара жатқан сияқты. Қарттарымыз әрқайсысы үйінде отырса, нұр үстіне нұр болар еді. Жаз бен көктемде қарттар табиғатқа шығып өзара серуен құрып шүйіркелеседі. Ал қатарларына жаңа адам келгенде сол ортаға кірігіп кетуге рухани демеу болады. Олжас Керейхан, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан.